Жасөспірімдердің суициді неге күннен күнге көбейіп барады? Жеткіншектердің тәрбиесіне қаншалықты көңіл бөліп жүрміз? Балаңызбен сырласасыз ба? Жасөспірім тәрбиесінің негізгі тетіктері қандай? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Эфиріміздің бүгінгі тақырыбы жасөспірім тәрбиесіндегі ақаулар деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Қарағайлы мешітінің бас имамы Ермек Көкірекбаев және философия ғылымдарының PhD докторы, шығыстанушы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің шығыстану факультетінің оқытушы ұстаз Ықтияр Палтөре. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Өмірдің бір қызығы бала деген деп Абай атамыз айтқандай, бала деген бұл адамның қуанышы, көзінің адамның тыныштығы, шаршауын басатын Алладан берген үлкен нығмет, бала деген үлкен капитал. Бірақ енді сол баланың ең тәрбиесінің қиын кезеңі осы жасөспірім жеткіншек кезіндегі кезең екен. Баланың тәрбиесі дұрыс болмаса, ол жетесіз болады. Сондықтан да осы алдымен жасөспірім деген қай жас аралығындағы жастар соны талдап өтсек алдымен. Жасөспірім дегеніміз кімді айтамыз? Бисмиллахиррахманиррахим. Әуелі Аллаға мақтау болсын, пайғамбарымызға салауат болсын. Біздерге осындай ұрпақ өрбітіп, бала сүйу нығметін нәсіп еткен. Ал енді кімге Алла Тағала қаласам ұл берем, қаласам қыз берем, қаласам егізімен берем дейді. Қаласам біреуге ұл да қыз да бермеймін дейді сынақ ретінде. Енді Алла Тағала кімге құрметті көрермен қыз берсе, ұл берсе, оның тәрбиесіне аса ұқыптылық пен мән беру әрбір ата-анаға, яғни міндеттелген үлкен парыз амалы. Сондықтан бұл қазіргі жасөспірімдер, яғни балиғат жасына жеткен әрбір саналы ер болсын, қыз баласы болсын, осыларды жасөспірім деп атаймыз. Енді қазіргі таңда мәселен 5-ші сынып пен 11-ші сыныптың баласына біз шындығында осылай жасөспірімдер, бұлар нағыз әрбір нәрсеге бірден бейім келетін, сондай еліктегіш. Иә, еліктегіш келетін сондай жаста ата-ананың, ата-әженің және ұлағатты ұстаздардың несі өте маңызды. Осында біз ұқыпты болып, сол кезде баланы қадағалаудан, баланы бақылаудан біз жалықпауымыз керек. Себебі менің бір атақты дәрігер ағам бар, сол кісі айтады, баласына өте қатал әлінге дейін. Сонда аға неге осынша қаталсыз десем, әй шырағым, менің қаталдығымнан таяқ жесе ол жақсы ғой. Ертең өмірдің тағдырдың қаталдығынан сондай өмірден таяқ жегенше менен таяқ жесін деп жәлгі 5 баласы бар, бірақ онда да жаңағы баласын ұратын жерде ұрып, ұрсасын жерде ұрсып, бірден бір қате шығарса дереу сол мезетте, сол сәтте оны түзеп отырады. Шындығында бұл пайғамбардан қалған асыл тәрбиенің бір үлгісі. Сондықтан пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләмнің өзінің 4 қызы, 3 ұлы болды тарихта. Оның барлығын ол кісі барынша мейлінше қадағалап тәрбиелеп отырды. Соның ішінде мысалы Фатима анамызға айтқан сөздерінде мысалы, ей Фатима, сен пайғамбардың қызымын деп олай дандайсың ма? Сен өзіңді кіші пейіл ұста, осындай тәрбиелі бол деп, тіпті пайғамбардың қызы жұмаққа кіреді деген нәрсе жоқ, мен саған ертең ол дүниеде Алланың да жауап бере алмаймын деген секілді ол кісілердің осындай бір несін қарап, яғни баласымен мәмілесін қарап біз осыны ұғамыз. Бәрекелді. Яғни жаңағы айтып отырсыз ғой, 5-ші сынып пен 11-ші сынып аралығында, яғни шамамен сол 12 жас пен 17-18 жас аралығындағы жастарды бір жасөспірім деп айтамыз. Біз бұны қарапайым тілмен айтқанда балалық шақтан азаматты шаққа, ержеткен шаққа өтетін кезең. Бұл кезең өте қауіпті және өмір бойы тұлға болып қалыптасуына негіз болатын кезең болып табылады. Өте маңызды кезең. Осы кезеңде ата-ана баламен өте сұхбаттасып, ақыл кеңес беріп,
ақыл айтатын уақыты ең осы кезең. Неге десеңіз, осы кезеңде ер бала өзі балалық шағынан енді азаматтық шағына. Ер болса жаңа кеудесі кеңіп, дауысы жуандап, бір мен енді ер азамат болдым деген бір сезімде болады. Және шын мәнінде де осы физиологиялық тұрғыдан дене бітімінде соған бейімделе бастайды. Қыз балаларда да осы кезеңдер басталады. Яғни осы кезеңдерде қыз балалардың көбірек айнаға қарауы, немесе ер жігіттердің үлкен өзінің жаңа батыр ағалары үлкен кісілерге қарап бой түзеп спортпен шұғылдана бастайтын кезеңдер осы кезеңдер болады. Сондықтан осы кезеңде ең негізгі мәселе балаға біз жаңағыдай қатал тәрбиеден де бұрын бірінші ақыл кеңес бер. Балам, сен енді азамат болдың. Балам, немесе қызым, сен енді бой жеттің. Сен мынандай нәрсені жауапкершілік ретінде ұсынып отыру керек. Және сол жауапкершілікті бақылауда ұстау керек. Бір тапсырма беретін болсақ, сол тапсырманы қаншалықты орындағандығын артынан бақылап, қызым, сен мына жерде мынаны былай жасауың керек еді. Мына қателікті былай түзетеді. Неге десеңіз, осында отырған бәріміз де сол кезеңнен өттік. Мына теледидар арқылы бізді көріп отырған қаншама көрермен осы кезеңнен өтті. Бірақ ол кісілердің қасында көп деген ақыл айтатын әжелеріміз, немесе ақыл айтатын ағаларымыз, немесе жаңағы аталарымыз болды. Біз негіз айтамыз ғой, балалы үй базар деп. Баласыз үй мазар дейді. Яғни балалы үй көп, бір үйде отбасыда көп болғандықтан бір-біріне бой түзейді. Ағасының жүріс тұрысына қарайды. Сол кезеңде таза киім кие бастайды ер балалар әсіресе. Өзімізде де болды ғой жаңағыдай. Шашымызды қайырып, немесе жақсылап киімімізді түктеп, мектеп қабырғасында осы басталған болады. Қыз балалар да өзінің тазалығына, өзінің жүріс тұрысына бара негізі көңіл бөліп отыратын кезең. Бәрекелді, сөзіңді бөлейін. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Мен жаңа сұрақ қояйыншы деген едім да. Мысал үшін мына имам кісіге сұрақ қояйын деген едім. Мысал үшін қазір жастар адамға бағынбайды ғой. Сол себептен келе жатқан жастарды қалай тәрбиелесек болады? Бәрекелді. Түсінікті, бәрекелді, түсінікті. Біз мына жастарды ұрып, ұрсып, қаталдықпен, басқамен олай болмайды. Біз көбінде жаңағы ұстаз айтқандай, онымен сырласып, сұхбаттасып, көп яғни ұлымызбен қызымызбен уақыт шығарып онымен көп жұмыс жасауымыз керек. Және оларды мысалы мектепте 5 сағат оқытсақ, үйде міндетті түрде тағы да қосымша 5 сабақ, біз ең басты ұстаз ата-ана болу керек. Сонда ең бірінші ол адамға антивирус ретінде орналастыратын нәрсе бар адамның жан дүниесіндегі. Оның аты иман. Адамға осы иман деген нәрсені қазақы тәрбиені дұрыстап орналастырған кезде, ол бала ертең қай жерде әкесі жоқ болса да, ол бәрібір, ей, мен Алла көріп тұр деп, ол харам нәрсені істемейді, адал нәрсені істейді, үлкенді сыйлайды, құрметтейді. Яғни айтқан тілге бағынады. Не үшін? Себебі ода жаңағы қазақы имандылық бар. Сол себептен. Ереке, сөзіңізге қосымша айтайын. Негізі біз қалай тәрбиелеу керек деген сұрақтан бұрын қай кезеңнен бастап тәрбиелеуіміз керек деген сұрақты бірінші қоюымыз керек. Біз бала, мейлі ол ұл болсын, мейлі ол қыз болсын, ана құрсағында тұрғанда біз онымен сөйлесіп, сол кезеңде тәрбиені бастауымыз керек. Ананың өзі уақытында ұйықтап, уақытында тұрып, дұрыс тамақтанып, адалдан ас ішіп, әр уақытта жақсы пікірде болу керек. Бала біз өзіміз соны айтамыз да, жаңағыдай қалай тәрбие айтамыз да, бірінші өзімізді тәрбиелеуіміз керек біз адам ретінде. Әке ретінде, немесе ана ретінде. Бір мысал айтайын сізге. Біз баламызды, кішкентай ғана балам бар, балам жылама, мен саған қазір конфет әкеп беремін, немесе жаңағы бір шырын су алып кеп беремін деп айтамыз. Немесе баланы белгілі уақытта үйде қалу үшін баланы бір келісімге байлаймыз. Яғни сен мынандай істесең, мен саған мынаны жасап беремін деп. Бірақ өкінішке орай үйден шығып кеткеннен кейін, қайтып келгеннен кейін сол уәдемізде тұрмаймыз. Біз баланы жастайынан уәдеде тұруға үйрету үшін біз өзіміз уәдемізде тұруымыз керек. Бірінші баладан жақсы бол, адал сөйле, немесе жаңа әдепті болды үшін өзіміз әдепті болуымыз керек. Абай атамыздың айтқан жақсы сөз бар. Сөз түзелді, тыңдаушы сенде түзел дейді. Отбасындағы әрбір айтылып атқан сөздің арасын білуіміз керек. Оның қаншалықты балаға ұғынықты болатындығын, немесе баланың жалпы жас кезінен бастап белгілі уақытта ұйықтап тұруы, тамақ жеуіне өте тәртіпті жүйелі түрде көңіл аударымыз керек. Аллах тағала Құран-ы Кәрімде бисмиллахиррахманиррахим вал аср иннал инсана лафи хуср дейді. Мен ерекең отыр ғой, болды, біледі. Иә, заманға серт, уақытқа серт дейді. Әр бір уақытымыз, иә, біз үшін өте қымбат. Біз соны кейде түсіне білмейміз. Аллах тағала Құран-ы Кәрімде заманға серт деп тұрып айтады, шын мәнінде адам баласы зиянда дейді.
Ондай болатын болса, біз осында жаңа телефон арқылы хабарласып отырған қарындасымызға да жалпы барша көрермендерге айтатын нәрсеміз, біз үшін ең алтыннан да қымбат нәрсе біздің уақытымыз болу керек. Біз балаға бір нәрсені кешіктіріп беретін болсақ, ертең соның зардабы алдынан шығады. Сондықтан әр нәрсені қай уақытта беру керек, қалай беру керек, немесе оны қалай түсіндіріп балаға айту керек деген мәселені біз күнделікті бәрекелді қойып отырмыз керек. Тіпті пайғамбарымыздың хадисі бар екен, сендер үйленуге ниетті болып жүрген адам ол егін егейін деп жүрген диқансыз сияқты. Сондықтан да біз егінді кез келген жерге еге бермей оны таңдайтын сияқты қатты мән беріңіздер депті да жаңа. Жігіттің жақсысы нағашысынан дейді. Бәрекелді, бәрекелді. Енді аға қараңыз, өзіңіз айтып отырсыз, бұл өтпелі кезең, өте балалардың еліктегіш кезеңі, жаңа ерекең айтып отыр. Енді осы кезеңдегі біздің жастарымызға тәрбиесіне жеткіншектердің қаншалықты көңіліңіз толады, қандай ақаулар байқап жүрсіз? Енді көңілі толғанда бұл қоғамдық дерт қазіргі кезде өте жауапты. Біздің тәуелсіз еліміздің ертеңі осы жастар. Олардың білімді болуы, олардың денсаулығының жақсы болуы, алдағы уақытта отбасы құрып, бала шағалы болуы бұл өзекті мәселе, мемлекеттік маңызды мәселе деуге болады. Сондықтан бірінші орында біз баладан ата-ана ретінде бірінші орында тазалықты талап етуіміз керек. Бұл тазалық не тазалығы? Бұл тазалық бірінші орында тілдің тазалығы, көздің тазалығы, дененің тазалығы, киімнің тазалығы, ар тазалығы, жүрек тазалығы деп жалғасып кете береді. Бәрін қорытып, бірақ сөзбен айтқанда бұл тазалық. Адамгершілікке, жоғары жауапкершілікке, имандылыққа, инабаттылыққа біз осы кезеңнен бастап баланы тәрбиелеуіміз керек. А ондай тәрбиені баладан талап ету үшін бірінші ата-ана өзіне қарау керек. Неге десеңіз, бізде бар. Әкені көріп ер өсер, бала әкеге қарап өседі, шешеге қарап қыз өсер дейді. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген том пісер дейді. Біздің халқымыз оны жайдан жай айта салған жоқ. Әрбір айтылған мақал мәтердің астында пәлсапалық ой жатыр, тәлім тәрбие жатыр, ұлттық дүниетаным, біздің дүниеге деген көзқарасымыз жатыр. Қазіргі кезде бұл өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Өйткені жастардың ішінде жақсы тәлім тәрбие алған балаларды да көруге болады. Өйткені оның ұясында, қазақта жақсы сөз бар ғой, ұшқан ұяда не көрсе ұшқанда соны алады дейді. Біз отбасындағы тәрбиені дұрыс айтатын болсақ, онда ол алдағы уақытта қоғамда да өзіндік орын табады. Сондықтан бұл мәселені біз өзекті тақырып ретінде қоюымыз үшін бірінші орында отбасыны дұрыс қалыптастыру керек. Отбасындағы әке мен бала арасындағы. Мысалы, әке баласын әке ретінде өзін сыйлау үшін өзі өмірлік жолдасын сыйлай білу керек. Яғни әйелін сыйлай білу керек. Сосын барып, баладан, жаңағы анасы да баласын, әкесін сыйлауға бағыттайды. Үндеу керек. Үндейді. Ал енді әке мен шешенің арасында, немесе жаңағы ер мен әйелдің арасында кереғарлық болып тұрса, одан кейін барып оны баладан әкеге қайырымсызсын, немесе балаға қарап бір кінә тағудың өзі қиын жағдай. Өкінішке орай қазіргі кезде отбасы құрып, көп ұзамай отбасын бұзып жатқандар, шаңырағы шайқалып жатқан қаншама біздің отбасыларымыз бар. Ал бірақ сол отбасылардың алғашқы қадамы басқан кезде, алғашқы қадам басқан, бәрі де жақсы үмітпен бастады. Енді өкінішке орай қаншама біздің жаңағы осындай жеткіншек шақта тұрғандар нағашы жұртында өсіп жатқандар қаншама. А оларды нағашылары қолынан келгенше жақсы тәрбие беруге талпынады, тырысады. Бірақ әке қайда? Әкенің баланың алдындағы жауапкершілігі үлкен мойында міндет тұр. Аллах тағаланың алдына барған кезде сол үшін жауап береді. Сондықтан біз осы жауапкершілікті сезіне білуіміз керек. Әкенің тәрбиесін 1000 жылдық мектепте бере алмайды ғой. Енді ереке, жалпы мынандай сөз бар екен да, жас баланың үлкен толқын теңізге лақтырған тасы ол әсер етпейді дейді. Бұл жерден шығатын қорытынды мағына, біз баланың тәрбиесіне мән бермейміз, өйткені біз оның баласынамыз. Бала бірдеңкені бүлдіріп қойса, бала ғой, боқтап қойса, бала ғой енді, немесе ұрлап қойса, бала ғой деп жатамыз. Тіпті мынандай сөз бар екен, махаббат адамды соқыр қылады. Мысалы, балаға деген махаббат адамды соқыр қылады. Ол сіз балаңыздың кемшілігін көре алмайсыз. Сырттан біреу айтса сізге, балаңыз мынандай десе, сіз оның сотқар екенін мойындай алмайсыз. Мысалға да. Енді осы тұста біз баласынып жүрген балаларымыз, әлгі қызыңның қылығы үйде, өз үйде қылығы түзде деген сияқты, жаңағы қылығы түзде болып жатқан сияқты, қазір қылығы интернетте болып жатқан кезең, сол ғаламтор, әлеуметтік желіде өрімдей жастар отырады. Мысалы, соңғы статистикалар бойынша біздің Инстаграм немесе ВКонтактеде отыратын жастарымыз дәл осы жасөспірім кезінде келеді.
20-ға жас жетпегендер. ВКонтактеде отыратындар 20 жасқа жетпеген жас өспірімдер. Енді сол жас өспірімдердің әлеуметтік желіге әуестігінің пайда зияндарына тоқталып көтсеңіз. Енді біздің қазақ айтады, бүгінгі тербеген бесігіміз, ол ертең әлемді тербеуі хақ та. Қазір соңғы заман досында интернет желісі деген, әлеуметтік желі деген нәрсе шықты. Бұны адам, мысалы, ата-ананың, ұстаздардың, үлкендердің қадағалауымен өзіне керекті ғана жағын алса, жақсы. Ал бірақ дегенмен де, бұны қазір болды, отырма деп тиялы да алмайсың. Себебі бәрінің қолында бір-бір, мысалы, қазір телефон. Ондай да бар, тиялы жатқандар да бар. Ол бірақ қаншалықты нәтиже береді. Мәселе, бұл жердегі мәселе, сол балаға, енді бұл интернет мәселесін немесе тағы осындай әлеуметтік желідегі қарым-қатынасты байланыстың жақсы жағы да бар, және оның жаман зиянды жағы да бар. Бұл әлемдік жаһандану заманында қазір бірден бір сондай жетістік деп айтуға болады. Сондықтан біз бұны тек қана балаға түсіндіріп айтуымыз керек. Енді мен өзім тәжірибемнен көргенім, кейбір ата-аналармен осындай сұхбаттасқан кезде, сіз ақыл айтыңыз, сіз осыған бір не айтыңыз, пікір айтыңыз, мен баламды жаңағы осыдан тип қойдым, бұл қаншалықты пайдалы дейді. Бірақ дегенмен мен оған кеңес бермес едім. Бала бір нәрсені жасырсаңыз, ол үшін өте қызық болады. Балаға құмартып, соған талпынып тұрады, және қандай да бір мүмкіндік болса, соған барады. Бірақ тек қана балаға біз не істеуіміз керек? Сол жердегі дұрыс мәліметті алуға, және бұрыс немесе жаңағы өзінің азамат болып қалыптасуына зияны тигізетін іс-әрекеттер мен немесе роликтерден ұзақ болуға адамды тәрбиелеуіміз керек. Адам жалпы жаратылысында тәрбиеленуге бейім. Кез келген меңгеріп алуына мүмкіндік бар. Қанша өнерлерді игеріп жатқан азаматтар бар. Әлемде теңдесі жоқ іс-әрекеттер жасайтын немесе жетістіктер жасап жатқан барлығы адам қолында жасалып жатқан. Неше түрлі жаңағы тапқыштар бар, жаңағы салада өзіндік қолтаңбасын қалдырған. Бірақ баланы біз сол интернет арқылы, немесе сондай басқа елдің мәдениетін, басқа елдің тілін, немесе жаңағы дінін көріп, біліп, міне деп өзіндегі ұлттық құндылықтарының қадір-қасиетін білетін деңгейде қарастыруымыз керек. Осыған алып баруымыз керек. Ал енді біз бұл кезеңде, жас өспірім кезеңінде міндетті түрде мен ата-аналарға айтатын бірден бір кеңесім, мектеп қабырғасында болады, яғни мектепте болады бала осы кезеңде. 17-18 мектеп 11-ші сыныпқа дейінгі, жаңа айтып отырған 6-шы сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейінгі толықтай ол мектептен қабырғасында болатын кезең. Яғни осы кезеңде ата-ананың барлығы да педагог емес қой. Сондықтан істеп жүрген істері, жұмыстары бұл бала тәрбиесімен толық қанды үлесім таппауы да мүмкін. Сондықтан кейде біз енді не істей аламыз? Бұның алдын қалай жасау, алдына шығуға болады деген мәселені біз міндетті түрде мектептегі педагогтармен, мектеп ұжымымен, ұстаздар қауымымен тікелей жұмыс жасауымыз керек. Мысалы, жиналысқа шақырады мектеп, менің уақытым жоқ деп көп ата-аналар бармай қалады. Барса ол жерде өз қатары, жаңағы айтқандай, қыз үйде қылығы түзде дегенде, ана жерге барған кезде ұлдың немесе қыздың өз қатарының алдында қалай ұстайтындығын, немесе өзін тыңдата алатындығын, немесе өзін басқалардың қасында қалай ұстайтындығын барлығын көруге болады. Және сол сынып жетекші арқылы бірлесе отырып жұмыс істеген кезде баланың дұрыс бағытта қалыптасуына негіз қалады. Келесі сұрақ әлеуметтік желі дегеннен шығады. Жалпы әлем бойынша ықтияраға бізде әлем бойынша сондай нәрсе қалыптасты. Жас өспірімдер көбірек қайтыс болып жатыр суицидтен, өз-өзіне қол жұмсайды. Тіпті соңғы кездері байқалып жатыр, енді оны бір нақты бір назарға алмасақ та, бірақ айтып өтпесек болмай жатыр. Мынау синий кит немесе тихий дон сияқты бір ойындар пайда болыпты. Оны естіп жатқан шығар шет жағасын. Сондықтан да осы жалпы не себептен жас өспірімдер суицидке бейім келеді? Қандай себеп бар? Осыған тоқталып өтсеңіз. Енді бұның себеп салдары өте көп. Бірінші орында біз оны материалдық құндылықтарға көбірек басым беріп жатқандығымыздан байланыстыруға болады. Енді бұны сала мамандары соны зерттеп, қарап отырған статистикалық мәліметтердің негізінде мамандар мүмкін толыққанды айта жатар. Дегенмен былай сыртқа өзіндік адам ретінде менің өзімнің көзқарасым, бұл материалдық
құндылықтарға негізделіп отырғандықтан. Яғни рухани құндылықтарды біз кері қойдық та, материалдық құндылықтарды алға қойдық. Ал енді жаңағыдай неше түрлі ойындардың барлығы қазір мемлекет тарапынан бақылауға алынып, оның бәрі ақ-қарасы сарапталып жатыр. Сондықтан бұны дүрбелең жасап халықтың арасында насихаттаудың да ешбір қажеті жоқ. Дегенмен әр біріміз сақ болуымыз керек. Дұшпанды ұзақтан іздеудің қажеті жоқ. Дұшпанның адам үшін ең қауіпті нәрсе бұл өзіміздің қолымызда, қасымызда жүрген ұялы телефонымызда екендігі. Оны біз қазіргі кезде пайдасын көбірек жарнамалайды. Неше түрлі фирмалар оның жаңағы соңғы үлгісін насихаттап теледидар арқылы оны жарнамалап, мына үлгісін ал деп насихаттап жатыр. Бірақ содан келетін қаншалықты баланыңға зиян екендігін, немесе баланы қойып өзімізге қаншалықты зиян екендігін парқына біз кейде бара бермейміз. Ең қауіпті нәрсенің бірі түнде жатар уақытта сол телефонды мен бірге жату. Немесе сол телефонды жаңағы қоңырауға қойып, таңертең ерте ояну үшін соны пайдалану. Негізінде егер мүмкін болса, телефонды жаңағы кіреберіс жерге қойып, сағат енді мен өзімнің отбасымда сағат 8-ден кейін ешкім телефонды пайдаланбайды. Мен 10-ға шейін пайдаланамын. Ал енді балалардың бәрі 8-ден кейін телефонды есіктің алдына қояды, бітті, пайдаланбайды. Неге? Бұл отбасының өзінің ішкі тәртібі болу керек. Әрбір отбасының. Ал енді бала бақылаусыз қалатын болса, одан кейін анау телефонға үңіліп, оның ішінде бір нәрсені көреді, одан кейін екінші нәрсеге өтеді, одан үшіншіге өтеді, адамды да тартып іліп алып кеткеннен кейін адам өзінің менін жоғалтып қояды. Соның ішінде анау да қызық, анау одан қызық деп бір-бірінің ішіне кіріп, жаңағы кеткеннен кейін бала өзінің қандай деңгейде. Өйткені бала жаңағы жасөспірім кезеңінде кез келген нәрсеге қызығып, еліктегіш, бейім болып тұрады. Сол кезде біз дұрыс нәрсені берсеңіз, ол дұрыс бағытқа кетеді. Егер дұрыс емес нәрсені алатын болса, солай кетуі мүмкін. Мысалы, қазіргі кезде енді мынау статистикалық дәлелдер негізінде айтатын болсақ, Еуропаның өзінде осы кезең өте маңызды кезең болып табылады. Өйткені қылмыскерлікке бару, неше түрлі қатыгездікке барудың барлығы да осы кезеңнен басталады. Бәрекелді. Бізге хабарласқан екі бірдей телекөрерменіміз бар екен. Сұрақтың екеуін де бірінші қабылдап алайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен мына иман кісіге сұрақ қояйын деп едім. Айта беріңіз. Қазақстан облысы Семей қаласынан хабарласып тұрмын. Бәрекелді. Осы біз бұрын бала кезімізде біздің семьяда 10 бала өстік. Сонда біздің шешеміз, әй, балалар әкең келе жатыр, әкең естіп қоймасын, әкең біліп қоймасын, мыналарың әкең әкемізді бізге бір немене секілді көрсетіп отыратын. Бізге идеал тұлға беретін, не нететін кісі секілді әкемізді әкеміз арқылы бізге қалай айтсам нетіп отыратын. Әкең көріп қояды, әкең естіп қояды, әкең келе жатыр деп әкемізді бізге нетіп отыратын. Ал енді қазір көп семьяда байқап жүрмін, әкенің бет беделі бір түсіп кеткен заман ба білмедім. Қазір әкелерін көп балалар тыңдамайтын болды. Шыны керек. Өйткені мен соның себебі неде деп сұрайын дегім біріншіден. Екіншіден мына қазір баланы туаса балабақшаға береміз ғой 2-3 жасқа. Балабақшада ылғи әйел адамдар тәрбиешілер. Өзіңіз көресіз ғой. Мектепке барады ылғи мұғалімдер әйелдер. Бәрекелді, түсінікті. Екінші сұрағымызды қабылдайық. Ассалаумағалейкум, Ермек Көкірбайұлы. Жалпы осы қазіргі жастар суицидке өте бейім, өзіңізді көбінесе өлтіріп жатады. Ол екі дүниедегі зардаптары, азаптары туралы айтсаңыз. Бәрекелді. Енді әкенің орны неге төмендеп кетті? Алла Тағала қасиетті кітабымыз Құранда айтады аятта. Ер азаматты әйелден бір саты жоғары қойдық. Алла Тағаланың айтқанына құлақ асып біз бағынсақ, біз жаңағы бұрынғы өткен әжелеріміз секілді үйдегі ер азаматымызды өзіміз әрқашан қадірлеп, қастерлеп, енді кем кетігі болып жатса, соның жаңағы несін кемістігін жасырып, жетістігін асырып, осылай дамытсақ, үйдегі сол қазіргі таңда енді шығып жатыр жақсы әкелер, Аллаға шүкір. Ал бірақ енді кейбір енді жалқау, балабақшасы, балашағасын дұрыстап баға алмайтын, дұрыстап ақыл бере алмайтын сондай кейбір енді ондай әкелер санаулы шығар. Бірақ дегенмен де біз әрқашанда бірінші үйдегі отағасы, ол біздің асыраушымыз, біздің балалардың әкесі деп осылай әрбір үйдің бір жаңағы бастығына біз осылай бағынатын болсақ, қоғамда ол мәселе өз орнын табады, шешеді деп ойлаймыз. Оған да айналып келгенде келетін осы жаңа қазақ тәрбие, иман керек. Иман болмай көп мәселенің шешімі болмайды. Екінші мәселе Құранда Аллаһ айтады, өз-өздеріңді өлтірмеңдер.
Алла Тағала өзін өзіне қол жұмсаған, өзін өзін өлтіруді шариғатта үлкен күнә деп есептейді. Алла Тағаланың алдында қазіргі мына соңғы кезде шығып елдің бәрін дүріктіріп жатқан нәрсе өте қорқынышты. Жаңа ұстаз айтпақшы, бұны қатты жарнамалаудың да қажеті жоқ. Біз осыны астыртын өзіміз әркім өзінің жаңағы үйінің ішкі тәртібі бойынша солай тәртіптеу керек, тәртіпке салу керек. Өмірдің мәнін түсіндіру керек, және оның қияметтегі зардабы, ол әке-шеше бірінші оны өзі білу керек қой балаға түсіндіру үшін. Дұрыс айтасыз, өзі білу керек. Сосын енді біз тәуелсіздікті алғаннан кейін сондай қиын кезеңдерден өттік. Ер азаматтың отбасында отбасын сақтап қалуы және жұмыс табуы, отбасына кіріс алып келуі, бұл өте қиындап кеткен кезең болды. Сол кезеңдерде әйел кісілердің жұмысқа шығуы, немесе жаңағы баланы балабақшаға беріп, жаңа айтылып отыр ғой, балабақшаға беріп, ер азаматқа қолғабыс берейін, қол ұшын берейін деп әйел кісілердің де жұмысқа шығып кетуі, осының салдарындағы біздің отбасындағы кейбір түсініспеушіліктердің себеп болып отыр. Десек те, осында әйел кісілердің, шын мәнінде осы көрермендердің арасында да қаншама біздің асыл арналарымыз бар. Ер азаматты жаңағы не дейді, жоқтан бар жасап отырған, немесе бүкіл қиындықтарын мойнына алып отырған, әкенің де жауапкершілігін алып, ана ретінде ананың да жауапкершілігін алып отырғандар. Бірақ осы жерде басып айтатын нәрсе ер азаматтарға, әсіресе әкемін деп көкірегін жаңағы ұратын азаматтарға ескертіп айтатын нәрсе, біз еліміздің іргесі берік болсын, еліміздің жаңағы отбасындағы шаңырақтың іргесі мықты болсын дейтін болсақ, арақ шараптан мейлінше ұзақ болуымыз керек. Темекі тартып, өзінің денсаулығына Алла Тағала адам баласына осы өмірді бір-ақ рет береді. Бірақ Алла Тағала Мүлік сүресінде айтады, тәбәракаллази бийадихил мүлк, осы еді. Уа аля кулли шайин қадир, аллази халақал маута вал хаята лийаблуакум айюкум ахсану амала. Сендерге өмір мен өлімді беріп, осы тіршілік дүниені беріп, қайсыларың жақсы амал істейді екенсіңдер деп сынау үшін берді. Бұл өмірдегі әрбір кезеңіміз сынақ. Осы сынақтан сүрінбей өте білсек, жақсы жетістікке жетеміз. Алла Тағаланың алдында да жоғары бір жұмақтағы орынға иеленеміз. Жалпы осы жасөспірім тәрбиесіндегі ел ағаларының, абыройлы тұлғалардың, зиялы қауымның рөлі қандай? Бәрекелді. Сіздің сөзіңізді әй дейтін әжесі, қой дейтін қожасы жоқ деген сөзбен байланыстырғым келеді. Бәрекелді. Өйткені үлкен кісілер әй деп отыратын әже болу керек. Міндетті түрде ол ұл болсын, ол қыз болсын, тәрбиеге сәл қаталдау болу керек. Қатал болғаннан ол бала жаман болмайды. Міне өзімізде сол әкешіміздің жаңағы қаталдығынан Құдайға шүкір осы деңгейге жетіп отырмыз. Әр бір отбасында қаталдау болатын болса, өйткені өмір қаталды. Сондай кез келген жерде сізді айналайын кел төрге шық деп сізге барлық жағдайды жасап бермейді. Сондай кезеңдер болады, сол кезде шыдай білу керек. Сондықтан да біз жастар қызда қыз балаларын кішкентай кезінде кесте тоқып үйретеді. Кестелі орамал деген баяғыда болған. Сол кезде жастайынан осы жеткіншек шағына қыз бой жете бастаған кезде кесте инемен жаңа кесте тігеді. Инемен кесте тігудің өзі де бір өнер. Біріншіден міндетті түрде сабырлыққа, байсатылыққа, шыдамдылыққа үйретеді қыз баланы. Сондықтан қазақта тағы да осы кестеге байланысты, жаңа саусаққа байланысты жақсы бір мақал бар. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді дейді. Бұны аталарымыз бостан босқа айтқан жоқ. Міндетті түрде ынтымақ бірлікті болу үшін, отбасындағы ынтымақ бірлікті болу үшін. Ал енді зиялы қауымнан біз не талап етеміз? Зиялы қауымнан талап ету үшін міндетті түрде бағыт-бағдар беріліп жатыр. Жаңа мектеп деңгейінде, мешіттегі имамдар тарапынан, зиялы қауымдар туралы. Енді зиялы қауым жаңа өзінің зерттеулерін ғылыми деңгейде жазып жатқан болуы мүмкін, сондықтан ол халықтық деңгейде түсінбеуі немесе ол жетпеуі мүмкін. Бірақ десек те, бізде бұқаралық ақпарат құралдары бар, газет журналдар бар, балаға арналған, жасөспірімдерге арналған, немесе жалпы көпшілікке арналған. Осылардың барлығында ішінде әлеуметтік рухани мәселелер көтеріледі. Біз адамдар іздену керек десек, тек қана өзіміз соған қалпыныш жасауымыз керек. Бәрекелді. Енді мынандай ғажайып оқиға бар екен, дәл осы сұрағымыздың жалғасы іспеттес. Обал сауап ұят деген бірде Малайсары би қасында келген жас сырымға былай деген екен. Асусыз тауға кездестім, арылмас дауға кездестім, аямас жауға кездестім, өткелсіз суға кездестім, елсіз шөлге кездестім, табылмас жоққа кездестім, даусыз дертке кездестім, осы жеті жұмбағым шешіп бер депті. Сонда сырым былай деген екен. Асусыз тауға кездессеңіз тізегіңіз қалтыраған болар, таяқ ұстасаңыз, таяқ ұстаныңыз таянышы болады дейді. Арылмас тауға кездессеңіз балаңыз тыңдамайтын болар. Аямас жауға кездессеңіз келіңіз сыйламайтын болар.
келі мен балаға керең болыңыз, тілсіз үнсіз терең болыңыз. Өткелсіз суға кездессеңіз, көзіңізді мұнар шалған болар. Елсіз шөлге кездессеңіз, қатарыңыз азғалған болар. Табылмас жоққа кездессеңіз, орындалмаған арман болар. Даусыз дертке кездессеңіз, опасыз жалған болар деп шешіп. Сонда Малайсары тауып айттың шырағым. Енді есіңе сақтайтын үш сөз бар. Обал, сауап, ұят. Осы үш сөзді есіңнен шығармасаң, айналаңның ел кетпес, елің кетпесе сыртқы дұшпан саған ештен кетпес деген екен. Пайғамбарымыз айтады, әкенің баласына берген ең қайырлы бір нәрсе ол жақсы тәрбие дейді. Бәрекелді. Шындығында пайғамбарлардан қарасақ алтын, ақша не қалмады мирас ретінде? Не қалды? Осы тәрбие, ғылым, білім. Шындығында біз шамамыз жеткенше осы бұрынғы қазақтың алаштарын, арыстарын қараса, қай қайсы болсын, Міржақып болсын, Мұстафа Шоқай болсын, Абай Шәкәрім болсын, барлығы осы жаңағы ұстаз айтқан жеткіншек жағына, балиғат жасына толғанша барлығы ауыл медресесінен молдадан хат таныған. Одан кейін барып орысқа барып оқисың ба, Оренбургқа барасың ба, басқаға барасың ба, барып жаңағы орыстың білімін, ғылымын, өнерін ал, бірақ дінін алма деп осылай тәрбие көріп өскен екен. Сондықтан шындығында баланы осы жаңағы ұстаз айтты ғой, осы жас нағыз негізі қаланатын кезде біз кейде мән бермей қоямыз. Жаңағы күйбең тіршілікпен, балашаға бағумен, ақша табумен айналысып кетеміз де, баланың негізгі несін құртып аламыз. Сосын барып бізден қайтан үлкен ертең мықты-мықты академия, ғұлама, ғалымдар дүниеге келеді. Біз шындығында бұл айтады, ғылым жолы ине мен құдық қазғандай. Өте қиын, ауыр жол. А бірақ оның негізін жаңа әу баста, жаңағы баламды медресеге біл деп бердім деп атқан сол, әу басында осылай дұрыстап оны ғылымға, білімге қызығушылығын оятып, махаббатын арттырып, осылай бір әке ретінде, ана ретінде не бағыттап жерсек, ол арға ертең шындығында әр қазақтың отбасынан бір-бір ғұлама, ғалым шығып жатса, кешегі Абай Шәкәрімдерді қайттан дүниеге әкеп жатса, бұл әрине қазақтың елдігі. Сондықтан бала тәрбиесінде шындығында пайғамбарымыздың осы несін ұстанымын жаңағыдай 7 жастан бастап намаз үйреді, одан кесе жаңағы балиғатқа толса оразасын ұстат, харамнан, арақ темекіден аулақ қыл, бойын жақсыға қарай бейімдеңдер деген осы қарапайым сөзге енді қазақтың бір туары Ғабит Мүсірепов айтқан екен бір сөзінде. Кез келген қазақ кемінде екі ақыл айталады, соны біреуін өздері орындап жүрсе амал қасырып, енді дауын адам боп көтереді деген. Сол айтпақшы, Алла Тағала Құранда айтады: "Я айюхаллазина аману ва амилу салихат", ей иман келтірген имандылар, маған иланғаның шын ба? Маған сенгенің рас па? Онда салихалы амал жаса, салихалы амал жаса. Мысалы, жаңа ұстаз айтқан Құранда адам баласы шындығында зиянда, бірақ дейді, иман еткендер, салихалы амал жасағандар, бір-бірін сабырға шақырғандар, олар не? Олар құтылатындар. Неден? Алланың жалында жанып тұрған тозақ отынан құтылатындар деген сияқты. Сондықтан Алла Тағала көбінде бізді салихалы амал етуге не істейді? Үндейді, шақырады. Сондықтан өмірде ең қиын нәрсе ол амал ету. Сондықтан иншалла құрметті көрермен, көбінде шамамыз жеткенше амал етіп өзімізді қамшылау керек. Қазақ айтады, жас кезде нан соғар болсаң, қартайғанда сан соғасың дейді, өкінесің дейді. Сондықтан адам мына жастықтың асығын алшысынан еріп, алшысынан түскенге мәз боп, былай да былай неше түрлі құмар ойнауға, қатын құмар болуға, пива ішіп, темекі шегіп, олай емес. Керісінше, жоқ, мен жас кезімде ғылым бағайын, білім алайын, сөйтіп үлкен болғанда ұстаз сияқты доктор болайын деген сияқты осылай неге қарай бейімдесек, бұл әлхамдулилла нұр үстіне нұр болатын жағдай. Бәрекелді. Сөзіңізді қорыта келгенде, ереке, жалпы бұл шариғаттың институт, шариғат деген ол әлгі машинаны жасаған жапондар оған не жақсы не жаман жақсырақ білетін сияқты, адамды жаратқан Алла Тағала адам тәрбиесінің ең үздік құралын ол бізге шариғатқа салып, бізге дайын инструмент қып бізге берді. Егер жаңа өзіңіз айтқандай қазақтың алаш зиялы сияқты медреседен білім алып, баланы жастайынан имандылыққа бейімделіп намаз оқса, ол үлкен бір тәрбие мектебін бітірген болып есептелінеді. Тіпті мынандай керемет оқиға болған екен. Таха сүресінің "Үй ішіңді намазға бұйырыңдар, өздерің де оған көңіл бөл" деген аят түскен кезде Омар пайғамбардан сұрапты: "Ей Алланың елшісі, біз енді намаз оқимыз, ал енді бала шағамызды қалай азаптан құтқарамыз" деген кезде, "Сен өзің неден тыйылған болсаң,
Алла сен неден тыйған болса, сен де балаң содан тый, неге бұйырған болса, балаң да соған бұйырып үйрет деген екен да. Осы үлкен тәрбие құралы. Ал енді Ақтияраға бақ қонады ұл таңдап, қонақ қонар үй таңдап, болымы жоқ бозбала бейнеттен қашар бұл таңдап деген екен Майлықожа. Жалпы баланы осы ақ қараны ажырататын жасөспірім жасынан бастап, жеткіншек жасынан бастап бейнетке бейімдеу. Мысалға бос уақыт кейде осы тіпті мынандай аят бар екен да. Егер сен бос болсаң, бірден өзіңді қайттан қолға ал дейді екен да пайғамбар. Өйткені адам босаған сәтте не істейді екен? Оның азғындыққа уақыты болып қалады екен. Күнә жасауға басқан нәрсеге. Мысалға, көбінесе жұма күні кешке таман кейбір елдерде арақ ішіп кетеді екен бәрі. Өйткені сенбі күні жұмыс жоқ. Сондықтан да осы баланы бейнетке бейімдеудің бағанағы артықшылығы туралы айтып өтсеңіз. Сіздің жаңағы ұлағатты сөздеріңізді жалғағым келеді. Үй жайыңды тазаста, қонақ келіп қалар деп, жүрегіңді тазаста, Алла назар салар деп дейді. Бәрекелді. Содан кейін Алла Тағала Құран-ы Кәрімде де айтады: "Фа иза фарахта фансаб". Босай қалсаң қайта тырыс дейді. Яғни біз мынау іс-әрекетімізді түрлендіруіміз керек. Өмірі бір жұмыспен ғана айналсын емес, белгілі уақытта кітап оқып, белгілі уақытта жұмыс жасап, белгілі уақытта теледидар жаңалық көріп, әр нәрсені өмірді түрлендіру керек. Спортпен айналыс. Біздің қазақта бір жақсы демейін енді, не дейді? Сондай бір не бар. Не ағып жүрсің бала? Жай жүрмін дейді. Адам жай жүре ме? Белгілі бір іс жасау керек. Не істейміз? Содан кейін мына сенбі жексенбі дейсіз ғой. Көп кісілер не істейді? Не қонақ шақырады, не үйде жатады да ұйықтайды. Бұл біздің қанымызға сіңіп кеткен жаңағы бір қасиетіміздің бірі. Одан кейін барып дүйсенбі күні жаңағы не жасап жатамыз. Жұмысқа не дейді, көңіл күй болмай қиналып жатамыз. А ең негізгісі кітап оқып та, немесе ең жақын достармен сырласып та, немесе жаңағыдай бір дастархан басында отырып әке мен баланың арасында сұхбаттасудың негізінде де жақсы демалуға болады. Немесе спорттық ойындармен айналысуға. Әр деңгейде баланы белгілі іс-әрекетке бағыттап отыруымыз керек ата-ана ретінде. Ол енді мектеп деңгейінде жасалып жатыр. Мектептің ішінде қазір жаңағы дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері баланы неше түрлі бағытқа, спорттың салаларына бейімдейді. Біз алдағы уақытта жастарымыздың әсіресе жеткіншек шағындағы немесе бозбала болатын, ер жететін шақта баланың спортпен дене қимылы көбірек болса, баланың денсаулығы да жақсарады. Біз осыған көңіл аударуымыз керек. Ал баланы тек қана жаңағы кітап оқы, немесе жаңа тек қана жаңағы жұмысын жаса деп қана басқа жұмыстармен айналысу емес, үлгі ретінде көрсету керек. Мен енді осы мүмкіндікті пайдалана отырып ата-аналарға бір кіші ғана жаңағы өзімнің тәжірибеммен бөліскім келеді. Бұндағы мәселе, балаға біз өзіміздің адалдан маңдай терімізбен тақ келген ақшаның қадірін түсіндіруіміз керек. Балам, мына 100 теңгені оңайлықпен тапқан жоқпын. Балам деп, немесе қызына, айналайын қызым, міне саған 500 теңге. Бірақ бұл 500 теңге оңайлықпен келген жоқ. Ана ретінде жаңа айтып отырмыз, отбасындағы әкенің беделі төмендеп кетті, ананың жаңағы несі бұл жерде өте маңызды. Ана айту керек: балам, мен саған міне әкеңнен 200 теңге алып беріп отырмын, бірақ оны оңайлықпен тапқан жоқ. Біреуді алдап, біреуді арбап тапқан жоқ, маңдай терімен тапты. Біздің жаңағы немізге сұхбатымызға негіз болып, бір күні де жаңағы әкесіне баласы әкесіне көңілі толмайды. Неге? Күні түні жұмыста келеді, таңертең келеді, бала жаңағы ұйықтап жатады, ерте кетіп қалады, кеш келеді, тағы да ұйықтап жатады. Көрмейді баламен, жаңағы сенбі жексенбі жолдастарымен, басқаларымен қонаққа дегендей жаңағы немен кетеді. Сосын бір күні бала жаңағы әкесінен: әке, сіз бір күнде қанша табыс табасыз деген бір мысалы бар ба, осындай түрде айтылатын. Сол кезде мынанша табамын дейді. Сосын бала сөзінің жаңағы күнделікті тиын тебені жиіп бір күні: әке, міне саған бір күндік ақшаң, сен маған уақытыңды бөлші дегенге жеткіз. Иә, сатшы маған, міне саған сол ақша, мен берейін деп сол деңгейге. А біз соған жеткізбеуіміз керек. Баламызбен ақылдаса білуіміз керек. Жаңа мынау жеткіншек шағы, бұл адамның қыз бала болсын ұл бала болсын мені қалыптасатын кезең. Мен азамат болдым, мен осындай болдым деген бір осы кезеңде балаға жауапкершілікті дұрыс жүктей білетін болсақ, ол үлкен азамат болып қалыптасуына негіз болады. Кез келген адамға көмекке мұқтаж болып тұрса, көмекке беруге баланы тәрбиелеуіміз керек. Ол ұл болсын, ол қыз болсын, мысалы ана көшеден өтіп бара жатқанда бір кісіні көресің, сөмкесін көтере алмай мысалы үлкен кісі кетіп бара жатыр. Ал енді көбінше ауыл балалары, осы күнге шейін менің мына қоғамдық көліктердің ішінде байқаймыз, қазіргі жастар баяғы жастар сияқты емес.
баягыда атып туруп орнунан тура салып үлкендерге жаңагы не беретин орун берет. Казыр бирте бирте бермейт, кулагында жаңагы наушник салады, колунда телефонго карайды, сомен сен кимсиң, кайсың, ол киши башка алемде. Бул алем эмес. Ал осындай нерсе биздин коомубузга индет болуп келип жабысып отур. Баракелде, сөзүңүз аузуңузда. Жалпы бейнет мәселесіне келген кезде жаңа ғалымдардың соңғы қорытынды сөзі бар екен. Жалпы кез келген әке үйде балаға бір арнайы бір тапсырма беру керек. Сол бала сол үйде бір арнайы сол тапсырманы, мысалы баяғыда ауылда бізді жұмсап жіберетін. Ол бейнеттің көкесіне салатын баяғыда біз кішкентай кезімізде. Одан жаман болған жоқ, соны өзіңіз айтып отырсыз ғой, қандай қаталдықты көрдік мысалға. Мысалы бала егер балаға соны әке күнде бір істі тапсырып, ол жас бала болса да, ол сол тірліктен күнде кешке әке мынаны не істедің деп сұрайтын болса, бала жастайынан бейнетке бейім болып өседі деген. Мәселен, сен бүгіннен бастап аяқ киім жинауға жауап бересің, балам. Сен кешке таман аяқ киімдердің тәртібі туралы сұраймын, сен қалай тұрғанлар аяқ киімдер деген сияқты. Қарапайым. Енді қызықты қараңыз. Мен сөзіңізді жалғайын. Осы жерде жауаптың нәрсе ер балаға берілетін жұмыстар болады. Қыз балаға береді. Осыны шатастырмауымыз керек. Мысалы, жаңағы неңізге қарағанда, сыртқы ауланың есігін іліп келдің бе? Деп ер азаматты анау қорған болуға жаңағы неге дайындайтын болса, есіктелдің ба деп. Тағы бір ескертетін нәрсе осы жерде енді кеңес ретінде ғой әрине. Бала міндетті өзіне әкесі тарапынан немесе ана тарапынан алғаннан кейін, бір міндетті жұмысты алғаннан кейін, орындағаннан кейін атасы немесе жаңағы әкесі немесе анасы соған бір жауапкершілікті қаншалықты орындағанын алып бәрекелді айту керек. Ой бәрекелді балам. Бүгін жақсы орындапсыз. Мына жерде балам мынаны былай орындасаң дұрыс болатын еді деп ақыл кеңесімен бағыт бер. Орындадың ба? Орындадым. Болды. Деуге болмайды. Арқарап ол талқыға салынбайды емес, талқыға салып оны арқарап дамытып отыру керек. Бәрекелді. Мұхтар Шаханов ағамыздың керемет сөзі бар екен. Сендер батыстың цивилизациясын аламыз деп жүріп, канализациясына түсіп кетпеңіздер деген екен оқыс. Жалпы, бала еліктегіш келеді. Жасөспірімдер әсіресе еліктегіш келеді, шыбық сияқты иілгіш келеді. Ал адам өзінің еліктеген тұлғасының бүкіл керек десеңіз тілін, менталитетін, болмысын сіңіре бастайды. Ана еліктеген адамның шашы сияқты шашын жасай бастайды, мысалға сол қолданған нәрселер бұл да қолдана бастайды. Енді адам шынайы еліктейтін идеал тұлғалар туралы айтып өтсеңіз, кімге еліктеу керек, шариғат не дейді ол туралы? Енді адамзаттың абзалы болған бүкіл өмметтің ұстазы ол біздің пайғамбарымыз. Бәрекелді. Сол Мұхаммед пайғамбарымызға Алланың елі сәлем болсын, сол кісіге қарап біз еліктеуіміз керек. Әр атана үйде пайғамбарымыздың өмірбаянын бастан аяқ оқып шығып, оның ішінде алатын үлгі өнегені біз наған тоқталамыз. Бұл кісінің мына мінезі мынандай, мына мінезі мынандай. Себебі Алла Тағаланың өзі Құранда көркем мінезбен бұл кісіні не істеп жатыр, яғни марапаттап жатыр. Демек осындай адам болыңдар, Құрандағы айтылған адам мынау деген секілді осылай біз үйретуіміз керек. Біріншіден, екіншіден қазақы болмыстағы біздің ұлттың жаңағы арыстың алаштары, ұлт зиялыларын соларды қарап, соларға мәселен Абай, Шәкәрім сынды жақсыларға оларды өлеңдерін, қара өлеңдерін, тақпақтарын жаттатып солай өсіру керек. Бәрекелді. Мынандай керемет оқиға бар, не бар екен, ғалымдардың, психологтардың мынандай қорытындысы, соны оқып өтейік. Негізі жеті қағида бар екен. Бірінші, балаларды үлкендер отыратын салиқалы жиындарға міндетті түрде қатысу керек. Балам бар ана компьютер беріңдерші, анаға деуге болмайды деген. Бала келген кезде ақырын ажыратар жастан бастап адамдармен үлкендермен бірге отыру керек дейді. Өйткені аналардың ойлау жүйесіне дағдылана бастады. Балалар, екінші, ата бабамыздың ең ел қорған болған кісілердің, пайғамбарымыздың идеал тұрға ретінде еліктейтін құрал ретінде түсіндіру керек екен. Үшінші, баланы ешқашан біреудің көзінше сөкпеу керек, бала жасқаншақ, жалтақ тағы басқа болып. Төртінші, баламен үнемі ақылдасып одан кеңес сұрау керек екен, қателесе түзеу керек екен бағана өзіңіз айтқандай. Бесінші, балаға құпияны сеніп тапсыру керек. Баланы аманатшылдықты дамытатын нәрсе дейді. Балаға берген уәдеңізді бағана өзіңіз айтып кеттіңіз, міндетті түрде орындауыңыз керек. Егер уәдені орындамайтын болсаңыз, өзіңіз балаңызда өтірікші уәдеде тұрмайтын болады. Жетінші, балаға өзі орындайтын жаңағы арнайы бір тапсырмалар беріп, содан міндетті түрде әке жауап алып тұру керек. Негізі бұл жаңағы бала жеткіншек тәрбиесінің негізгі қорытындысы осы. Ал енді Ықтияр аға соңғы қорытынды
сөзіңізді айтып өтсеңіз ата-анаға бағыттап. Ерекенің сөзіне толық қосылам. Біздің қазақ зиялыларының өмірін, олардың істеген іс-әрекеттерін, халқы үшін, ел үшін, отан үшін істеген іс-әрекеттерін біз әр уақытта жастарға насихаттап отыруға міндеттіміз. Оның түп төркіні барғанда жаңа пайғамбарымыздың жүріс-тұрысына, сүннетіне бар тірелетіндігі ол даусыз. Біз тек қана енді осы мүмкіндікті пайдаланып, мен осы барша көрермендерге Абай атамыздың өлең жолдарын көбірек оқуға кеңес берер едім. Ал енді жеткіншектерге, жігіттерге әсіресе, жаңа көбінше жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат деген өлең жолдарын оқып қараса, соның ішінде мынандай бір жақсы сөздер бар. Біреуді көркі бар деп жақсы көрме, лапылдақ көрсе қызар нәпсігер ме, әйел жақсы болмайды көркіменен, мінезіне көз салмай көңіл бөлме дейді. Міндетті түрде біз адамның мінез құлқына көңіл бөлуіміз керек. Ашуланған кезде біз мына Аллаға шүкір тәуелсіздіктің 25 жылдығына қадам басып отырған кезде жағдайымыз жақсы. Бұдан да жақсы болсын десек, онда әрбір мына өсіп келе жатқан азаматшамыздың немесе азаматтарымыздың сол жеткіншек шағындағы жастарымыздың жақсы тұлға болып қалыптасуына әрбіріміз атсалысайық дегім келеді. Бәрекелді, құрметті телекөрермендер, біздің уақытымыз өз мәресіне жетті. Қаблиса бабамыз, бақыт қайда барасың, өсірген жақсы баласын сыйлаған ата-анасын көргенді ұлға барамын деп қортқан екен. Бала тәрбиесіне сақ болайық ағайын.